Қазақстан мен Өзбекстан бірігіп лифт жасайтын зауыт салады. Бүгін Елордада бизнес-форум қарсаңында тараптар осындай келісім жасады. Қос ел бас аяғы 60 жобаны бірлесе жүзеге асырмақ. Оның 55-і Қазақстанда, 5-і Өзбекстанда қолға алынады. Раушан Сайлауқызының материалы. Өзбекстан елімізбен бірлесе газды есептеуші құрылғымен лифт жасайтын зауыт салады. Тараптар бүгін форум аясында меморандумға қол қойды. Енді келісімге сәйкес зауыт құрылысы 1,5 жылдың ішінде салынуы тиіс. Өзбекстанның бұл салада тәжірибесі мол, ал Қазақстанда инвестициялық климат ыңғайлы. Біз бұл салада жақсы байланыс орнатамыз деген сенімдеміз. Қазақстандық тұтынушыларды қамтып қана қоймай, шетелдік нарыққа да шығамыз деген жоспар бар. Қазақстандық кәсіпкер шай өнімін Өзбекстанға экспорттайды. Бүгін кәсіп иесі Ерлан Қасенов көрші мемлекетпен келісім жасады. Оның фабрикасы елімізде 2004 жылдан бері жұмыс істейді. Нарық бойынша біз Қазақстанды сатамыз, Ресей, Монголияда, Қырғызстанға тасымалдаймыз. Қазіргі осы бүгінгі отқан форумда біз Өзбекстан жақпен келісім жасап отырмыз. Жиынға қос елдің 400-ден астам компания өкілі қатысты. Тараптар құны 43,5 миллион доллар болатын 21 құжатқа қол қойды. Нәтижесінде бірлескен жобалар саны 60-қа жетті. Ауыл шаруашылықтан бөлек электротехника, машина құрастыру, транспорт, логистика, жаңа энергетика салаларына басымдық берілмек. Өзбекстан 2023 жылдың қорытындысы бойынша 7-ші орында тұрған Қазақстанның ірі сауда серіктесінің бірі. Соңғы 5 жылда екі жақты тауар айналымы 29%-ға өсіп, 2022 жылы 5 миллиард доллар көлеміне жетті. Бізге саудадағы мәселелерді жүйелі шешу және сауда айналымының жаңа өсу нүктелерін табу қажет. Осылайша мемлекеттеріміздің басшылары қойған мақсат орта мерзімді кезеңде 10 миллиард долларға қол жеткізуге талпынуымыз керек. Алыс-беріс өткен жылы 4,4 миллиард долларды көрсетті. Оның 1,7 миллиарды агроөнеркәсіп кешеніне тиесілі. Негізгі экспортталатын өнімдер қатарында бидай, көмір, сым мен темір өнімдері тыңайтқыштар бар. Ал Өзбекстаннан Қазақстанға көкөніс, жеміс-жидек, керамика тақтайшалары, киім жеткізіледі. Өзбекстан мемлекеті Орта Азиядағы халық саны жөнінен ең үлкен. 35 қазіргі таңның өзінде 35 миллион адам бар. Осынша халықты азықпен қамтамасыз ету және оған экономикалық жағдай жасап беру ең басты міндет болып табылады. Қазіргі таңның өзінде Қазақстан мен Өзбекстанның экономикалық алып-берісі жаңа бір ғана жаңағы азық түлік өнімдерінің өзімен қазір 2 миллиардқа жуық сауда байланысы болған. Елімізде Өзбекстанның 1400 кәсіпорны, ал көрші мемлекетте Қазақстан капиталының қатысуымен 1100-ге жуық кәсіпорын жұмыс істейді. Кездесу нәтижесінде тараптар қазақ-өзбек бизнес қауымдастығын құруды ұсынды. Бұл тәжірибе алмасудан бөлек екі елдің экономикалық байланысын жаңа деңгейге көтеруге септігін тигізеді. Раушан Сайлауқызы, Бахтияр Омар, Қазақстан ұлттық телеарнасы.